Қаңтар айының 7-сі күні Шиелі ауданы Қарғалы елді мекені маңындағы қалқымалы көпірдің орнынан жылжып кетуі әлеуметтік желіде біраз пікір тудырды. Осыған байланысты аудан әкімдігінің баспасөз қызметі былай деп пікір білдірді. Сырдария өзенінің Шиелі ауданы аумағынан өтетін бөлігінде сең жүруіне байланысты Қарғалы елді мекені маңындағы қалқымалы көпір қауіпсіздікті сақтау мақсатында және қалқымалы көпірге зақым келмес үшін уақытша жағаға ығыстырылған болатын. Қалқымалы көпір облыстық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасына қарайды. Ал көпірді күтіп ұстау және қауіпсіздік шараларын қамтамасыз ету жұмыстарымен Еламан құрылыс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі айналысады.